Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге ұсынатын рецептім қытырлақ нан. Сухари деп аталынады. Қытырлақ нанды үйде күнделікті істеуге де болады. Нанды қолданып, осындай төртбұрышты немесе сопақша келген формада үйден жасауға болады. Бізге керегі нан, мен алдын ала кесіп турап қойдым. Төртбұрыштылеп, кубиктеп. Кәдімгі формалы нан, бір булка, тоз, паприка, қара бұрыш, куркума, дәмдеуіштерін қолданамыз. Ал бастайық. Кішкене зәйтін майын тамызамыз. Дәмдеуіштелген қытырлақ нанымыз пісіруге дайын. 180 градусқа қыздырылған. Духовкаға 10-15 минутқа қыздырып аламыз. Достар, біздің қытырлық нанымыз дайын болды. Дәмдеуіштермен бір ерекше дәм болып шықты. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге болғандарыңызға көп рахмет. Сіздермен болған мен, Лида. Каналымда келесі кездескенше күн жақсы болсын. Астарыңыз дәмді болсын.